Зағип жандар наурыз мерекесін тойлады. Шараның мақсаты оқырмандарға мереке туралы айту, сонымен қатар қазақ халқының салт дәстүрімен таныстыру. Шара барысында жергілікті жоғары оқу орындарының студенттері түрлі концерттік бағдарлама ұсынып, қонақтарды қуантты. Оқырмандарымызға бүгін демалыс сыйлайық деп жатырмыз. Бүгінгі күні салт дәстүрде көрсетеміз, ұлттық ойындарда болады, сұрақ жауаптарда болады. Сонымен қатар осы қаламыздағы бірқатар өнерлі жастар оқу орындарының келіп өздерінің өнерлерін көрсетіп жатыр. Біздің негізгі мақсатымыз осы мүмкіндігі шектеулі жандардың демалысын тиімді ұйымдастыру. Биылғы барысшылы осы шараның, әсіресе осы мерекенің халықтық сипатын көбейту үшін осы кітапхана ұжымы, оның басшысы Гүлстан Ғимранқызы бастап осы ұжым үлкен бір шараны күні бұрын дайындаған болатын. Ол әдейі осындай салтанатты залда бүкіл мүгедектерді шақырып, осы барысшылын наурызда той жасауға жасаған болатын. Бұған мына залды беріп тұр, қалғандардың барлық шығындарын өздері жаңа демеушілерді тауып ұйымдастырып, осы жерде жасап жатыр. Оның ішінде ойын-сауық та бар, басқа жаңағы жақсы түрлі дәстүрлер де бар.